петропавл қаласының оқушылар сарайында қалалық полиция қызметкерлерінің балаларына арналған жаңа жылдық ертеңгілік өтті қалалық полиция басшысы жандос мұхатов кішкентай қонақтар мен олардың ата аналарын келе жатқан мерекемен құттықтады денсаулық бақыт алға қойған барлық мақсат тілектердің орындалуын тіледі ертеңгілікке жүзден астам бала қатысты жаңа жылдық іс шара ертегі кейіпкерлері аяз ата мен ақшақардың қатысуымен ойын сауық қойылымынан басталды оқушылар сарайының шығармашылық ұжымы балаларға қызықты жаңа жылдық бағдарлама дайындады аяз ата ақшақармен бірге балалардың өлеңдерін тыңдап тәтті сыйлықтар таратты Құлі! жаңа жыл қарсаңында мен балаларымызға және олардың ата аналарына денсаулық амандық тілеймін бізде кішкентай балалар болдық сыйлықтарды асыға күтетінбіз жаңа жылды жаңадан бастайық барлық қиыншылықтар өткен жылда қалсын деп тілеймін